Төрт түліктің тамыршысы, 40 жыл өмірін ветеринария саласына арлаған Айсұлу Ахметованы ел осылай атайды. Әртпесім қозы көрпеш Жасар ауылы білікті маманмен бір күн өткізіп сол саланың қызығымен қиындығын көріп келді. Тәуелсіздік алар тұста колхоз совхоз ыдырап жекешелендіру басталды. Сол кездері несін жасырамыз. Ветеринария саласы назардан тыс қалды. Соның кесірінен төрт түлік арасында түрлі аурулар белең алды. Айталық Сыр өңірінде бір ғана Сібір жарасының 60 ошағы анықталған. 2015 жылға дейін Қызылорда облысы буферлік аймақта болды. Бірақ Айсұлу Ахметовасынды білікті мамандардың арқасында бұл қиындықтан да өттік. Асауқатты сескенбей жейтін кезге де жеттік. Физиолог Иван Павлов медицина адам демдейді, ал ветеринария адамзатты емдейді дегені бекер емес. Бізде енді бұнан да қиын кезеңде біз жалақсыз, еңбекақсыз жұмыс деген күндеріміз болды. Ветеринария саласын құлдыраған уақыттары да болды. Үкіметтің жаңағы тәуелсіздік алған жылдарында. Бірақ соған қарамастан осы мамандықпен жұмыс жасап келе жатырмыз. Дүреңғар ауылында 6000 бас уақ мал, 3000-нан аса мүйізді ірі қыра, 2000-дай жылқы, 300-дей түйе тіркелген. Төрттіліктің амандығы небәрі 3 адамға жүктелген. Мамандар соның барлығына көктем мен күзде жұқпалы ауруларға қарсы екпе салып шығады. Одан әрі жоспар бойынша айына 1800 бас малдан қан алып, оны аудан орталығындағы зертханаға жібереді. Сырға салып, бірдейлендіру дегеніңіз тағы бар. Сондай-ақ күйі кеткен малды емдеуге тұрғындардан шақыртулар түсіп тұрады. Саладағы түйткіл түгел шешілді деп айта алмаймыз. Материалдық техникалық базаның ескіруі де біраз іске қолбайлау болып тұр, дейді мамандар. Ал малдаргеріне 2013 жылы берілген автокөліктің жүргенінен тұрғаны көп. Салдарынан ветеринарларға шұғыл шақыртуларға жету мұң көрінеді. Жаңа ғана ауылдағы малдаргерлік пунктіне шақырту түсті ауыл тұрғынынан. Қазір Айсұлу апаймен бірге сол шақыртуға келіп тұрмыз. Айсұлу апай, ауыл тұрғыны қандай шақыртумен сіздер шақырып отыр? Бұл Қоқанов Асқар деген ауыл тұрғыны жылқы малым ауырып, 2-3 күннен бері тұра алмай жатыр деген шақыртумен келіп жатырмыз. Қазір жануарды көреміз, қандай жағдайда екенін. Малдың иегесінен сұрақ жауап арқылы диагноз қоюға тырысамыз. Ауылда қазір қанша халық бар? Бұл біздің ауылда 2,5 мыңдай тұрғын тұрады. 408 отбасы бар. Соның 368-і малмен айналысып отқан. Күнделікті сіздерге қанша шақырту түседі? Енді болмағанда 3-4, оның да көп болады. Кейде болмай да қалуы мүмкін. Бірақ енді шақыртусыз біз көбіне отырмаймыз. Өйткені қыстан шығып тұрған малдардың толмай қалатыны болады. Шуын алу керек. Осындай жүдеу малдардың иммунитеті әлсіреген кезде тұрмай қалатын жағдайлар көп кездеседі. Бір-екі ай көлемінде де көктемде көп болады шақыртулар. Енді қазір малды көреміз. Қазір егесімен сұрақ жауап анамнез арқылы диагнозды қоюға тырысамыз. Енді бұл малдың енді жүдеулігі бар, сосын жылқы атан енді қатпа дегені болады. Солда болу мүмкін. Мал баққанға бітет дейміз ғой, бірақ төрттілікті бағып қана қоймай, бабын табу маңызды. Оған да күтім қажет. Көктем айларында жүреді ғой, өзі бір вирустар болады. Ана бұзау жас тұрған төлдерге сальмонез деген ауру болып, тіліне жаңағы бүртпелер шығып құлау. Соларды емге аламыз тездетіп. Аурудың алдын алып вакцинасын жүргізу керек қой, қатпасы болады. Ертең күн ыссыса өтпе ауруымен ауырып кетеді. Соған ерте бастан қамданып, сол әсіресе осы мүйіздері қара ғой, сиыр малы ғой, тез не қылатын, шалдығатын. Бүгінде аймақта 139 ауылдық округте ветеринарлық пункт жұмыс істейді. Жалпы биыл жергілікті бюджет есебінен 6 түрлі энзотиялық ауруларға қажетті ветеринарлық препараттарды сатып алуға 226,5 миллион теңге бөлінген. Бүгінде екпе жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Облыс көлемінде эпизотиялық ахуал тұрақты. Қозыкөрпеш Жасар ауылы, Сырым Өтегенов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.